Жақынғы жылдардан бері қарай Мори Қазақ автономиялы ауданының іскер басшылары көрегендік тәсіл әр түрлі ойлар жарады. Мұндағы кестешіл қазақ әйелдеріне экономикалық қуатын жоғарылатуға мүмкіндік әзірлік берді. Соның айғағы таяудағына бітіп іске қосылған дүниедегі ең үлкен кигіз үй мен ең алып сырмақ болды. Моридағы неше мың жылдық тарихқа ие қазақ кестешілік өнерінің халық тұрмысының жақсаруына септігі тиетін инженерия болып бекітілгеннен кейін кестемен айналысатын кәсіпкерлер, кестешілік көпірліктер көбейіп, қазір мұнда 5000-нан артық кестеші осы кесте өнері арқылы отбасылық ауқаттарын жоғарылатып, семья әйелдері кешегі отбасы ошақ қасысында тарихты ақырластырып, 30-дан артық кесте көпірлігі құрылып үлгірді. 2011 жылдан бастап салына бастаған кесте мәдениет базасы Шинжан көлеміндегі ең үлкен кәсіптен орталығына айналды. Қазіргі дейін осы құрылысқа 21 миллион юан қаржы қосылды. Мұнда тижарат, тәрбие, өндіріс құрылыстары болып, алғашқы жарты жылдағы сомасы 49 миллион 640 мың юанға жетті. Алып ойулы сырмақты түгі жұмысын үстіне алған Мори Қазақ автономиялы ауданы Мерверт кесте қолөнер бұйымдар арнаулы сервистік көпірі биіктігі 16 метр. Енінің диаметрі 32 метр келетін осы алып киіз үйдің үзік тұғырлығы бау шуы қатарлардың әшігейін 2 айда бітірді. Жалпы үйдің жалпы квадраты 1175 квадрат. Тағанның квадраты 810 квадрат. Енді бұл үйдің басынан мына немі басқорына кешен 10 шар метр. Бұл оған кеткен қаржы әзір 290 мың юан кетті. Енді мына астындағы сырмаққа үш ай уақыт кетті. Үш ай уақытта тек мына осы кигізге, осы кигіз сырмаққа 210 кесе кигіз кетті. Бұл бір кесе кигізіңіз әректе сол 6-7 квадрат болады сол. Енді мынаның жалпы осы қос қабаттың ау, астын қабаты мен үстін қабатын қосқанда жалпы кеткені 1800 квадрат кигіз кетті. Жинемен құдық қазғандай болдық бұны. Өте жапалы істедік. Мысалы үшін басындағы басқор, үстіндегі құлдырауыш, қарағас демелерін біз күн үстіне істедік, 24 сағат істедік. Сонда енді осы кісілердің бір күндік еңбек ақысын қалай есептедіңіз? Бұл адамдардың еңбек ақылары енді күндік түзгенінен бері. Түсте қайтпай, түсте осы жерден тамақ ішеді. Осы жерде топтық өзіміз түсте осы жерден тамақ ішіп, таңертең сағат 9 жарымда келеді бейне уақытта. Түстен кейін кеш жақын сағат 8-де қайтады. Енді бұны енді басқа жобалаушы, сызушы дегендердің одан айырым, одардың ең бақыларды жоғары бердім енді. Киіз үй қазақтың дәстүрлі құрылыстарының ішіндегі ең жалпыласқан, өзіндік тұлғасы ерекше, құрылымы қарапайым үлгі. Киіз үйдің түрі өте мол. Жазба материалға негізделгенде 18 түрден асады. Мәселен, қос, итарқа, ақтағыр, жоламай, күйме, қараша, абылайша, ақ орда, ұранқай қатарлар. Ұранқай кигіз үйдің ең арғы тегі. Тарихи деректерге негізделгенде хан ордаларында 30 қанатты кигіз үйлер тігілген, көбінде 12 қанатты, 18 қанатты сәулетті ақ ордалар тігілген. Көп жағдайларда 4 қанат, 6 қанат, 8 қанат кигіз үйлер тігіледі. Ал біз көріп отырған алып кигіз үй қазақ тарихында болып көрілмеген үлкендігімен ерекшеленеді. Бұл қызмет, былай айтқанда, бұл жұмыс 8-ші айдың басында басталған. Бұл алып кигіз үй қазағымыздың дәстүрлі мәдениетін, ой-өрнек мәдениетін халықаралыққа әйгілейтін бір тамаша орай болды. Бұнда біз туысқан ұлттар болсын, халықара дүние болсын, қазағымыздың осындай әдетте қарапайым ой-өрнектерінің құнын, оның базарға ой салатын шамасы бар екендігін әйгілейтін бір ерекше бір жақсы бір орай болды деп білемін. Бұл ой-өрнектердің барынша қазақ тұрмысынан, қазақи ой-өрнектен шығуын талап еттік те, ең алдымен қыруар өрнектерді көріп саралап отырып, осы жердегі ерекше кейбір апайлар бар, апалар бар, соларға көрсету арқылы бұрының нағыз қазақ өмірінен шыққан ой өрнектерді алып осыған жапсырдық деп білеміз. Екіншіден, бұл ой өрнектерді сызу барысында бұл енді ешқандай компьютер, ешқандай тігін мәшинесі, кесу мәшинесі, жапсыру мәшинесі деген сияқты ешқандай нәрсе істетпедік. Осы тек қана қолмен сызуға ойыстықтап, бұнда барынша бұл ой өрнектердің сәйкесімділігін, симметриялығын, былайша айтқанда, біркелкілігін сақтауға ерекше көңіл бөлдік. Үшіншіден, реңдердің шешуіне
жерине ерекше көңіл бөлдік. Былайша айтқанда, бұл енді алдымен жобасын алып шықтық та, ойы шыққаннан кейін реңдерді сәйкестіріп көрдік. Содан кейбір келіспей қалған өзіміз шешімете алмаған кісілерді осы жерде апалар бар, апайлар бар, сол кісілер көрсетіп, мына бояу теңше алады. Сол кісілер көрсетіп отырма, шешті ме? Одан әкім жолдасқа да азат жолдас көрсетті ғой деймін сол кісіге. Көрсетіп, бірақ сондай барысынан үлгі алып көрсетіп, отырып осындай шешімге келіп, барынша осындай қазақ ел өмірінен жуына құрмет еттік былайша айтқанда. Қазақтың киіз үйі тұлғасы жағынан моңғолдардың киіз үйінен көп парықты келеді. Олай дейтініміз, қазақтың киіз үйі алдымен типтік күмбезді құрылым болып, қиық шар пішінді төбеден шаңырақтан, қиық конус пішінді күмбезден, силиндр пішінді кереге іргеден құралған құрама тұлғалы құрылыс. Ауырлық көтеретін құрылымдарынан алып айтсақ, қазақ киіз үйінің қаңқасы төбедегі салмақты көтеретін құрылым шаңырақ. Жоғардағы салмақтан түскен күшті төменге жеткізумен бірге күмбезге түскен ауырлықты көтеретін құрылым ұлықтардан барлық салмақты көтеретін әрі сол ауырлықты жерге өткізіп беретін құрылым керегеден ұралады. Үйдің диаметрі 30 метрді жалпы ауданы, ішінің жалпы ауданы 8-10 квадрат метр келеді. Енді жер тағаннан керегенің қабырға биіктігі 7.5 метр. Шаңырақтың түбінен ұлықтың басы кереге қосылған жерге дейінгі ұзындығы 13 метр келеді. Шаңырақтың түбінің диаметрі 8 метр болып, жалпы ауданы 50 квадрат метр. Шаңырақтың жер тағанынан күлдіреуіштің басына дейінгі биіктігі 2.80 метр. Шаңырақтың жалпы ауырлығы 3.5 тонна келеді. Енді осы алып ағаш есікке де бірталай ағаш кеткен болу керек. Солай. Сөзсіз бұл қазақ киіз үйінің есігі сөзсіз ағаш есік болу керек. Ағаш есік болу үшін ол сөзсіз ағаштан құрам табады. Осы ағашты мәнерлеп жасап, осыны тақтай қайландырып, тақтайды құрап, одан ой өрнек шығару үшін осы басынан өтеді ғой. Сол үшін осының жалпы біздің осы есіктің алдыңғы үлкен есігі болып, артқы екі аманды кезінің ішісін толық қаптауына негізінен 12 күп ағаш кетті. 12 күп ағашыңыз аз ағаш емес. Сөзсіз ағаштан болады дегеннен кейін ағаштан ойып шықтық. Қазақ киіз үйі бастысы ағаштан жасалатын қаңқасымен киізден және тоқыған шиден жасалатын жамылтқыдан құралады. Киіз үй деп атағанда ең негізгі материалы киіз екендігі атынан шығып тұр. Киіздің материалы қой жүні. Киіз басу барысында әсем өрнектер шығару үшін жүнге әр түрлі бояулар қосады. Дәстүрлі киіз басу шеберлігінде қой жүні, жүн түту, жүн сабау, шиге жаю, су шашып шиге орап тебу, білектеп пісіру сынды барыстардан өтіп киіз болып дайындалады. Бұны бояу барысында бұл енді үлкен нәрсе болғаннан кейін бұның шеңбері ішкі жағынан барған сайын көлемі кеңейіп отырған бұның. Содан кейін бұның да көлемі кеңейген сайын бұның әгі іші бір бөлек, сырты бір бөлек, екі түрлі реңде бояуменен боялады екен. Мына үлкен алып дүние болғаннан кейін бұл кішігірім қазанға сыймайды. Сондықтан бұны айырым қазан жасатқан. Қазанның жалпы ұзындығы 1.80 м, енінің кеңдігі 1.30 м, биіктігі 80 м болған. Бұның жалпы су сыйымдылығы 1 тонна су сияды мына қазанға. Бір түрлі бояуға түстің алдында 1 тонна суға 2 рет қайнатамыз. Түстен кейін және 1 тонна су алмастырып, оны тағы да 2 рет сыртын қайнатамыз. Мәселен, бұл енді бояу болғаннан кейін бүгін қойып қойып, ертеңге бастауға болмайды екен, бұл келмейді. Сондықтан бұған сол тұрақты өз еңбек ақын сол дүзияннан айланды ғой. Күніне. Күніне. Мори Қазақ автономиялы ауданындағы 66 жастағы кесте шебері Алтын апа осы аудандағы қазақ кесте мәдениеті өндіріс бақшасындағы кесте көргізбесі ретінде салынған алып киіз үйде алып оюлы сырмақтың жиегін еріп, алып сырмақтың жасалуына араласқанына өте әсерленіп